Эфирде Республикалық радиодың ұғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз «Юмарт әдем ярлы болмас» деп аталған бізім радио беруімізді. Бәлі юлдасылар сөйле тыңлаңыз Магомед Кажаевтың «Мұратлар» деген ятлауын. Оқудан соң, досым, біз бір қосылсақ, хабарлаймыз икон нәсіп ақында өтіп мұрат орауларды мұңлаған әкетеді бізді алыс яқларға. Арктикада аңшылаймыз китлерге, кемелер мен ят елдерге юземіз. Біз көмекке асығасыз Вьетнамға, әру елді Индияды кеземіз. Ракетада үрленеміз космосқа, биіктегі Венераға ұшамыз. Құшағымыз алып Марстың қызларын, яннан шыққан елі сөзлер айтамыз. Сибир яқтан суығының астынан біз аламыз Енисейді есерге, сұслы юзлі бұлытлардың қасында асыламыз алтын ізлеп памирге. Ұшадылар мұрадымыз мың яққа, мұратылар ман ұшамыз біз өзіміз, мұратылардың толуына сенеміз, неге десе дүнияға келгеніміз, ертегіді ендірмеге яшауға. Заман дегенің аяусыз. Бұртанадай бәрі затта түрленіп, яшауды алдыға алып барады. Көзіңді юм ашпаға да үлгірмейсін. Йыллар бір-бірін ауыстырадылар, балалар өседілер, яшау түрленеді. Тек түнеулерді, юмсақ сөзлерімен, еткенісілерімен сүйдірген көп адамдарды яныңда көрмейсін. Бір кесек заман артта, яшауының 58-ші жылында ұста педагог Қарашай Шеркеш Республикасының білімлендіру МЛМ министрінің орынбасары Анатолий Айксиевтің ялынлы жүрегі соғуын тоқтатты. Икон абырайлы, терен білімлі Анатолий Захарович атын істі айттырған. Сау яшауын бойынсан педагогика МЛМ іске бағыслаған. Ставрополь қаласының өкімет педагогикалық институтын бітіріп келген Яс өзінің туған ауылының мектебінде оқытушы болып істеген. Яс специалистке балалармен істеу бек қызықлы еді. Ама білімін арбатында өстіруге ұмтылған Аксиев Ставропольдің политехникалық институтының Черкестегі филиалының математика кафедрасында ассистент болып істеп бастайды. Ене сол жылдарда ол өзінің білімінің жетіспей тұрғанын аңлайды. Сөйле жоғары оқу отанларға терен білімлі ясиялыққа келеді. Ем олардың берген сұрауларына жауаптар үшін оқушыға берік терен білім керек деген оймен ол Қырғызстанның үкіметлік университетіне жол алады. Университеттің лабораториясында жауаптылы құлықшы болып істей тұрғанлай Аксиев диссертация жазады. Әлбетте күндіз құлық еткен ясқа кеші білімін өсіруге еңіл туылады. Ама өз ниетіне алалық, шыдамлық, ұйқысыз кешелер Анатолийді өз мұрадына юқлатты. Диссертациясын етімісті яқлап, ол физика, математика Атикалық ілмілерінің кандидаты деген әлімлік дәрежеге тиісілетілген. Фрунзе қаласында яшайтаған еллар Анатолий Аксиев Келдімұрат Наймановтың әйелмен қатынап, туған елде алыс юртта аға інілі болып бір-бірлеріне дірек болдылар. Терен елға тауасыз ағады дейді халықта соғасып, Анатолий Аксиевті яшауда болған бос ем уақ затларға ес бермеген. Ол 40-қа жуық ілімі ем методикалық құлықларының иесі, 3 монографияды баспалаған. Сонадай болып, 2-ші класслар үшін математикады ноғай тіліне көшіріп шығарған. Республикамызда білімлендіру үстінлікті мілет проектін яшауға тебентелендіруге оның үлесі айлақ бек көлем. Құлығында тапқан жетімсілер үшін Қарашай Шекеш Республикасының халық білімлендіруінің сыйлы құлықшысы деген өрмет атқа тиісілі болған. Анатолий Аксиев Халықлар ара Түрік Академиясының ақиқат ағзасы, Москвадың әлігі замандағы Гуманитарлық Академиясының сыйлы профессоры болған. Ол правительствосының халық ұйымының білімлендіру бойынша Федералдық агентствосының Россия Федерациясының білімлендіру министерствосының көплеген сый грамоталарман сауғаланған. Анатолий Аксиевтің ярық келбеті дайым юреклерде сақланаяқлар.
мазлаланып бар ақылы азады ойланмайды ойынсан ал көктемін ойады мәлетерді неше бол доғайлар ма көп болды Ler östetek noğay Adet yoldan ol yoydu Doğaydık boğun ta Reseydin kop yere Baskalarla koş kontu Atalardın yerlere Ya da bugündü Varsın o gaygayda da Hükümetli horayık Onsuz yolun yoktu da Baskalarda yarastı Balın bulkun kıyımı Ne gerer gelmez Atalardın yığanın Doğaydık boğulta Reseydin kop yere Baskalarla koşkundu Atalardın yere Aytılığından arabat Arğımaktan tubğanta Kresttan o seser de ben Noğayımdan kaşkanta Dankı bolğan noğaydım Börge tav yakar oldu Yesen Doğaydık Boğata Reseydin Kop yere Baskalarla Boş kontu Atalardır Yerlere Doğaydık Boğata Seydin kop yeri Baskalarda koşkundu Kızım ata babaların Yerleri Bizim belgili halk yazışımız İsa Kapayev Mikhail Lermontov'un bir neşe yatlauların noğayışa koşırgen. Söyle sizge bizim radio tunlaşularımız onun bir iki yatlauların okvestireyek. Men yolga şığaman yalgız özüm. Tumanda korungen taslı yol giltiraydı. Tün tünük, şöyl kudayga ımtılı tınlaydı. Kokte yıldızlar bir-birimen söyleydi. Aspanın biyeginde alemet emkujurlu. Көкшіл нұрға оранып, ер ятып ұйқылайды. Неге мағауыр, не зат мені қинайды, не зат қайғыртады, не алды да сақлайды. Мен яшаудан үйкон әсіпті күтпеймін. Озған еларым үшінде өкінмеймін. Өзімге еркінлік рахатлық іздеймін. Дайым ұйқыға, көмілгенді тілеймін.
Tek ol suuk ölüm yukısı bolmasın. Dayımga közlerim yomlup tursun. Ama denge yaşa kutu kutulmasın. Tınıs almay, yüreğim soğup toktalmasın. Keşe kündüz yarasık yırlar tögülüp, suyu akında aytıp kulağımda kuyulsun. Üstümde yasıl emen terek enkeysin. Yaprakları tausilmey şulasın. Thank you.
Бәлі юлдастар сүретің лаңыз бізім белгілі шайырымыз Магомед Утемисовтың бірекі атлауларын. Юрт, нәсіп үзлеп қыдырмаға дүняда, атланғанлар ұзақ елға, тамаша, қайтадылар ата-ана юртына, ят елінде күн туады басқаша. Ата юртын таслап кетсең даңғылға, еш сағынмай болмаяқсын меканды, естен таймас бол сен қайсы шағыңда, көз алдыңда тұрар тандыры елтінім. Үйрілесіп көшеділер ызына, әзілейділер ұяларын құсыларды, бәрі янға ісі туған яқлары, сағынады юртты қайсы инсанды. Қаты еллер есті керу яғыннан, шайнап сілкіп бауда болған теректі, япырақылар ұшадылар ауада, күннің көзі елітпайды жүректі. Сұқланамын табиаттың күшіне, ерде болған бәрі затты сарғайтты, ердің нұрын түрлендіріп өзінші, сыпат шырай еш қалдырмай қартайтты. Ақ теректен ұлпа ұшқан шағындай, еңіл түсіп ер үстіне қар явар, жүз ясына келген қарттың шашындай, бәрі затты төгіректе ағарар. Сұқланамын табиаттың күшіне, ерде болған бәрі затты сарғайтты, меннен бір ел тартып алып өзіне, мені тағы бір ясымға қартайтты. Қара қыстың ашы суық еллері, күн туардан қарды борап еседі, яны болған бәрі заттың мүшесі, тыртыстырып сүйегін тап деседі. Шалыспайман қайтармағы ызына, озып кеткен елі язлық күнлерін, әр заманда буын берген яшауға сауға еткен маға да бір түйірін. Эссе эссін суы қара қыс елім, тақатын ол тауысыуын сезеді, юреклерді елітпаға асығып, елі күнлер елді қуып келеді. Бәлі юлдастар, соныман бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылық пен қалыңыз.